баршаңызға саламатсыздар ма? Қалдарыңыз қалай? 42.500-ді да айтып құлағымызға лапшаны қыстырып қойды ма? 50.000-ді да анаған береміз, мынаған береміз. 42.500-ді да список алып тұрып біреулерге береді. Вроде бы айтуы басқаша, а жұмыс істегені басқаша, вообще без понятия болып. Қаншама халық қазір шырылдап отыр. Осы карантинда мысалға вот стабильный зарплата шығып тұрғанның күні оларға уже доход келіп тұрады. Мен мынау 30 теңге бола үшін 3 күн ұйқымнан қалдым. Сол Гиппократқа маска тігенше әйтеуір керек тиын болады ғой деп, но оны менен үйтіп істейін десем болмайды екен. Себебі қазір дистанционный сабақ, сол дистанционный сабаққа бола өте қиын болып тұрыпты. Жағаласып тігін тігу. Нұртас, видеоңды өшіріп тұрсам, мен прямой эфирдемін. Вот сондай фейсбук достар. Мынау биліктің білмеймін неге бұлай істеп отырғаны. Айтуынша басқаша, жұмыс істеу басқаша. Ең тынышы сол басты ауыртпай, халықта бір-бірін алаламайды, бір-біріне айтпайды, анау мынау деп. Мысалға қазір көп балалы аналарды жалқау жұмыс істемейді дейді. Есе мысалға кезінде үкімет сол жұмысты бас істетіп тұрып істеп бергенде зарплатасы өздерінің тамағына жетіп тұрғанда бұндай жағдайға келмес еді. Енді Астананы салдар рахмет салмады демеймін, но бірақ ауыл шаруашылықты дамыту керек деп ойлаймын. Әлі өзіміздің мына немізді, Қазақстанымызды толық тамақпенен жеткізгісі алмаймыз, жетпейді толық, сонысы қиын болып тұр. Мысалға анау башко деген бар. Сол башко деген енді неменеге, мысалы курочка рябыменен сол жұмыртқалармен тәминдемеске карантинда отырған кезінде тәминдеу керек деп вроде бы айтушы еді, но бірақ дәл сондай жағдаймен продуктыны 15 мың теңгелік корзинаны предоставить етіп жатырмыз, анау мынау деп просто или хайп ловить ету үшін ба, или халықты алдау үшін ба, білмеймін, соны істейді. Неге мысалы біздің пенсионный фондтан сол 200 мыңнан бермеске, халықтың өзінің маңдай терімен тапқан ақшасын неге бермеске? Ал анау жиналған ақшаға лучше ауылға су өткізейік. Онан да жаңағы ауылда отырғандарға мал алып берек дегендей, тағы басқа сондай құрылыстарды жасағанда қайтеді? Мысалы егінді көбейткенде қайтеді? Өзіміздің мақтамызды көбейткенде қайтеді? Қаншама мысалға өзіміздің қолымыздан жасайтын дүниелер көп, но бірақ зарплатасы аз болғандықтан адамдар қиналады. Көбісі шетелге кетіп бара жатыр. Зарплатаға бола шетелге кетеді. Бізге ең минималь 60 мың неге жетеді деп ойлайсыздар? Күніге мысалға сүт пен айранның өзіне мысалы нанымыз 5000 теңге кетеді күнге расход. Барлығын 60 мыңды есептегенде бір айға жетеді деп ойлайсыздар ма? Тем более квартирада тұратындарға вообще қиын соларға обал. Қазір мысалы жас отбасы бар, міне бүгін бір семья маған личкама шығып, бір көршілеріміз жағдай өте қиын, отырған жерін көрсеңіз, мен кейін видеосын саламын, ол жаңағы жас семьяның енді отырған жерін көрсеңіз жағаңызды ұстайсыз, астафралла деп. Сондай видеоны көрген кезінде, сондай личкама шыққан кезінде мен қарап отыра алмаймын, шыдап отыра алмаймын. Ары бері ысырып тастаған едім, құрсыншы осы араласпаймын, тігінімді тігем қоймады деп. Күйеуім де ауырсыған еді, қайтесің осы басыңды ауыртпашы, мына балдарға қара деп күйеуім де айтқан. Ертең бір күні сені өлтіріп кетсе де оларға бәрібір деп. Қоймайды ғой, действительно бірдеңе айтсаң болды, артыңнан жетіп келе қояды сразу бұлар. Сразу предупреждение не деп келеді. Шындық, мысалы шындықты айта алмасақ қашанғы өстіп жүре береміз? Шындықты айта алмай ойбай деп қорқып жүре береміз ба келген олардың полицайынан? Адамды сонымен қорқытам деп ойлаймын екен, ол заңсыз түрінде істеп жатыр. Мен өзімді қорғай аламын, но бірақ просто балдар шошып кете ма деп қорқасың да, балдар шошып кете ма оны көріп, кейін ары қарай
өзімді алып барайын десем, до конца. Бұлардың несіне против шығуға да болады. Балдар шошып кетеді деп қорқасың да, балдарға бірдеңе тиіп кетсе, сосын кесірі тиіп кетсе деген бұларды биліктің. Артынан қалмайды ғой, болмаса істеген не деген тірліктері бар, олардың не деген жамандықтарын көріп отырмыз. Бір фонд ашуға болады, со, бір фондқа ақша құйып, жинап, осы Қазақстанды дамытайық. Өзіміздің шығаратын завод, цех, текстиль дегендерді шығарайық. Өзіміздің даже элементарно полотенцені шығаратын жер жоқ. Простой, мынау матаны шығаратын жер жоқ. Обидно вот сол үшін. Неменеге соған талпынбайтынын білмеймін. Әркім тока өзінің қарабасын ойлайды, әркім өзінің тек қана бір күндік өмірін ойлайды. Ары қарай дамыйық, рауазылынақ деген онда ешқандай ештеме жоқ қой, бай қарап тұрсам. Бәрінің билікке қарайды, но биліктің қимылдап отырған түрі анау жағы. Өтірікке SMS-пенен 55-05-ке жібересің деп прямой эфирден айтып, бүкіл халықты ақмақ қылды, сосын телеграмнан боттарға жібересің деді, ол боттының біреуі да істемейді. Просто лапша. Просто мазақ қылды деп ойлаймын мен халықты. Ойыншық қылды. Бұл бәрібір аналар уже шулап жатырып, ертең енді уже бұл тірліктеріне жауап береді деп ойлаймын. Потому что бүкіл аналар, бүкіл аналар қазір әзер шыдап отырған, мына карантинде болады. Әзер шыдап отыр. Сосын бұлар өздерінің кейбір адамдарына жібереді екен жаңағы. Несі бар, оның бәрін мен скрин қылып жасап қойыппын. Пусть лучше соған жауап берсін. 42500-ді кейбір адамдарға жіберіп, кейбір адамдарға жібермей. Сонда не? Біздер менде ипі бар дейді. Менде ипі бар деп тұрған себебі мен бір жыл бұрын ашқан едім. Оны мен сол кезде бір ай болмай тұрып жауғанмын сол АСП-ға оформить етейінші деп. Мен үйде отырып тігінмен айналсам ғой әйтеуір деп сол ипін аштым. Ол ашқан менен пайдасы жоқ екен. Ипің болса АСП ала алмайсың деп, соны менен ипіні жауып тастадым. Короче, не былай да, не былай да демала алмайды екенбіз. Көп балалы болсын, басқа болсын. Демалу кислородты қысып тастайды екен да полностью. Тірлік жасай алмайсың. Мынадай үйде отырып айналсайын десең, ол істей алмайсың. Потому что үйде отырған аналардан ешкім ештеңе алғысы келмейді, істеткісі келмейді. Біздер үйде тігіп отырайық, біздер жұмыс істейік, оларына ақша табайық дейміз ғой. Бұл бір өзіміз мысалы анаған мынаған апарып жүре алмаймыз. Есе осында мысалы фабрика цехтар болса, прямой шовтардан өткізіп беретін қаншама аналар отыр үйінде. Соны істесек те әйтеуір нан пұлымызды табамыз, істегіміз келеді дейдер. Неужели соған ат салыспайды, неужели соны қалай ақылға келтіруге болатын ойластырмайды. Не істесек болады екен, осыларға қалай жұмыс орын ашсақ екен, үйінде отыратындай, чтобы удобно болатындай деген, соны бәрін ойластыруға болады ғой. Білмеймін, әйтеуір соларға қиын болады да тұрады, бүкілі қиын соларға. Когда не надо, бас істейді, а когда надо, бас істемейді олардың сонысы ашуыма тиеді. Осы продуктыңды таратқаны керек емес еді осы. Ең тынышы сол ақшасын берсе, өздері біледі ғой, не алатын, не қоятын сол тамағының. Мысалы, маған сүт керек күнделікті. Мен продуктымды алатынымды алып алдым уже. Кредитке алып алдым еще, Каспиретке. Ол Каспиретті звондап уже қайта-қайта ақшаны төле деп қоймай жатыр ғой. Қашан төлейсің Каспиретті деп. Болмаса штрафқа нетеміз, сосын черныйға кіресің дейді. Әлі оларым жауап береді, әлі оған да мен қалмайын деп отырмын. Әлі оған да жауап береді. Карантинді объявлять еткен кезінде Тоқаев мырзамыз сол кезде айтқан жоқ па еді? Бүкіл кредит барлығы тоқтасын деп. Каспирет деген жұмыс жасап тұр ғой, барлық аналарға звондап шығыпты Каспирет. Каспи кредитіңді төле, ретті төле деп. Басқа банктерді тоже солай. Енді қарап отырмайтын шығармыз деп ойлап отырмыз, потому что карантин біте қойса деп өзі күтіп отырмыз шынын айтқанымызды. Әзер шыдап, әзер атылып кетейін деп отырмыз. Мынау енді дұрыс емес, 42 мың дейді, той 50 мың дейді. Анаған береді, мынаған береді. Қазір военныйда істегендерге, сосын тағы многодетныйларға беріп жатыр деп ойламаймын. Мынау 42500-ді да и 50 мыңды да. Военныйда істегендерге 50 мың жіберген,
Сосын, 40 мыңды әлі алмадық деп жатыр. Менде аналар чатынан, 4 ауданнан чат бар. Сосын, Алматы қаласынан бар тағы. Басқа қалалардың тоже бар. Ешқайсы 42 мың алып деп айтып отырған жоқ. Ешқайсы. 42 мың алдық деп. Только сообщение келген бір-екі адамға. Олам сестрама дейді тағы біреуге. Оған басқа ешқайсының келмеді. Сонымен үміттеніп отыр барлығы. Үміттеніп отыр. Барлығы үміттеніп отыр. Хотя бы бір қосымша болар еді. Осы тамағымызға да хотя бы квартирамызды или жауатын едік деп. Хозяйкалары кешегіде кейбір ата-аналарды шығарып қуып жіберіпті. Квартираның ақшасын төлейсің, болмаса үйден кет деп. Бірақ жаңағана отбасының видеосын әлі выложить етем, потому что былай болмайтын шығар деп ойлаймын, қарап отырған. Уже бір жағына шығару керек, істейтін болса істесін, дұрыстап істемейтін болса, болмаса қоя салып, отставкаға барлығы кетіп, орнына дұрысты адамдар келсе екен деп ойлаймын осы. Мына Қазақстанды полностью дамытатын. Дұрыс па? Жақсы, сау болыңыздар. Көріскенше, кездескенше, жақсы күндерде. Осы карантиннан аман есен шыға қойсақ, жақсылап тұрып, той береміз, жиналамыз деп отырмыз ғой сол. Өз-өзіміз әйтеуір. Біреуіміз бауырсақ пісірсек, біреуіміз салат пісіріп, әйтеуір бас қосып жиналайық. Өткен наурызды қайтадан тойлайық деп. Енді аман есен әйтеуір мына карантиннен де шығып қойды. Да, рас па, өтірік па, бір алла біледі шынын айтқанда. Барлығын шетелден алып келді. Өзімізде жоқ еді ол негізінде. Шетелден келгендер ғой, барлығын бүлдіріп отырған. Кезінде тоқтату керек еді. Кіргізбей қойғанда сол кезде бұндай болмас еді. Өздері уақытында тоқтатқан жоқ. Соның салдарынан осындайға ұшырап отырғанбыз. Оның барлығына билік кінәлі ғой деп ойлаймын. Ал жақсы онда, сау болыңыздар.